Ardamızga jaña qosılğan barşa körermenge taŋşı waqtı bolsın, kündəriniz sätte ötsin, jağımdı jañalıqtarğa tolı bolsın degen izge tilegimizben eferimiz ar qaray jalğastıramız. Tikeli eferde oblıstıñ bastarındasında qayırla taŋ Aqtöbe aqparatı sazdı bağdarlamasa. Al bizdiñ qonaqja studiyamızğa kelip jayğasqan kezekti meymandarımız bar. Qonaqtarımızben tanıs bolıñız. Qazanqabatındağı balalar öner mektebinin dästürli ən klassının oquşısı Bibinur Baybatça jäne dästürli änşi Laura Qaljanova. Qayırla taŋ, hoş keldiñizder. Rahmet, sizge de qayırla taŋ. Көңіл күйлеріңіз қалай? Қалай жеттіңіздер? Жақсы. Жақсы көңілге, жақсы жеттік. Ендеше өздеріңізбен таныстықтан бастайық, иә? Алдымен. Жетекші ретінде Лаура ханым. Мен қазіргі таңда Қазанғабатындағы балалар өнер мектебінде жұмыс жасаймын. Я осы өнер жолында жүргеніңізге біраз уақыт болды. Иә, өнер жолында жүрген біраз уақыт болды. 16 жылдай жұмыс жасаймын. Я бүгінгі негізі эфирге келудің бірден бір себебі, так, Бибінұр Қазақстан балалар Қазақстан дауысының кезекті екінші кезеңінен өткен болатын, байқауының екінші кезеңіне өткен болатын, құттықтаймыз сізді. Рахмет. Енді осы бір байқау туралы айта кетсеңіз. Жалпы отандық Қазақстан телеарнасына Қазақстан дауысы балалар жобасының ауқымдық жобасында мен қатысушысымын. Осы Қазақстан дауысы балалар жобасына мен менде жұлдыз боламын атты жобадан жолдама алдым. Қазіргі таңда бірінші кезеңнен өттім, көрме таңдау кезеңінен, енді екінші кезеңге дайындық болып жатыр. Жақсы, ең алдымен мынадан бастайықшы, иә, Бибінұр. Ең алдымен бұл жобаға қатысу кімнің ойы болды? Қалай шешім қабылдадың? Бұл жоба туралы сен қайдан естідің? Жалпы, алдыңғы жылы Қазақстан дауысы балалар жобасының бірінші маусымы болды ғой. Иә. Сол кезде Қытай балалардың бірінші маусымы болды. Сол кезде мен телевизордан көріп жүрдім, теледидардан. Содан көрдім де, анама айттым, қатысқым келеді деп. Сосын осы жылы біз заявка тапсырған болатынбыз. Сосын заявкадан өзінің шарттары болды, шарттарын тапсырдық. Өлеңді тапсырдық, сосын біз бірінші кезеңге өттік деген хабар келді. Ал бірінші жалпы көрме таңдау кезеңінде қандай ән орындадың және тәлімгерің кім? Кімдер бұрылды? Көрме таңдау кезеңінде маған үш тәлімгер бұрылды. Толқын Забирова, Мархаба Сәби және Әлем. Менің таңдауым Мархаба Сәбиге түсті. Және мен оған өте қуаныштымын. Қандай ән орындадың уақытта? Ақтанның термесі атты әнді орындадым. Қонаққа дейін біз қазір сұхбатымыздың соңында міндетті түрде сұрайтын боламыз. Бибінұр, ал келесі кезекте Лаура ханым сізге сауал қойғым келіп отыр. Жалпы қазір жастардың дәстүрлі әнге, ұлттық өнерге деген қызығушылығы қандай? Бибінұр сияқты жас жеткіншектеріңіз, жас өнерпаздарыңыздың қатары қаншалықты қалың? Қазір жақсы, жас нелер көп ондай дәстүрлі әнге деген енді дәстүрлі әнге неге балдар нелер көп ондай жақсы қарайды, жақсы қабылдайды. Қызығушылығын арттыру мақсатында не істеуіміз керек? Қалай ойлайсыз? Жетекші ретінде, педагог мамандар ретінде? Енді қазір мен қазіргі таңда енді 16 жылдай жұмыс жасап келемін деп енді көп деген осы кезге дейін шәкірттерім бар, қазір консерваторияда оқып жатқан шәкіртім бар, музыкальный колледжге түскен оқушылар бар. Енді қазір көзқарасы жаман емес, жақсы дәстүрге, дәстүрлі әнге деген оқушылардың. Енді Бибінұрдың өзінен сұрайықшы, жалпы осы бір дәстүрлі әнге деген қызығушылық неден пайда болды? Не себепті дәстүрлі ән? Өйткені бұның негізі жолда қиын, қазіргі эстрадалық әнмен салыстыруға келмейді десек те болады. Жалпы дәстүрлі әнге әкелген анам. Анама үлкен алғыс айтамын, және де осы дәстүрлі ән класының ұстазы Лаура Қалжанова апайыма үлкен алғыс білдіремін. Осы дәстүрлі әнге келгенім Бибінұр кішкентай кезінен келіп, негізі 7 жасынан бастап қатысып келемін. Бізде әлі домбыра ұстау білмейді, кішкентай аяғы орындыққа жетпей отыратын еді. Енді қазір
Қазір жасың 13-те, иә? 13-те. 7 жаста келіп 13 жаста дейін. Әлігін көрген Қазанғап балалар мектебінде білім алып жүрсің ғой. Иә? Енді домбыраға деген қызығушылығының туындауы неден? Ол мүмкін ата-ананың тарапынан домбыра тартатын адамдар бар ма үйде? Домбырада ойнайтын? Әлде жалғыз қызығушылық тек өзіңде ғана болды ма? Жалпы анам еш қайда дегенде өзінің қалай айтады? Дұқан. Ән айтады ғой, өзінің несімен айтады. Несімен айтады? Өзінің жүрегімен орындайтын шығар әндерді. Жоқ. Ұмытып қалып тұрмын. Өзі колледжге еш жаққа қатыспайды, бірақ өзі... Әуесқой ма? Иә. Әуесқой, арнайы білімі жоқ, музыкалық, бірақ әуесқой слухпен домбыра тартады деген сияқты ғой, тыңдалыммен. Енді түсінікті, жақсы. Ендеше өзіңізден қонақ кете сұрайық, Бибінұр. Дәл қазір қандай терме, жыр не орындайсыз? Сүгірдің термесі. Сәттілік. Керемет Бибінұр, бағыңыз жаны берсін, алдағы уақытқа сәттілік тілеймін. Енді жаңағы тәлімгерлерге қатысты бір сауал қойғым келіп отыр. Бір емес, бірден үш тәлімгер бұрылды деп айтқан болатынсың. Оның ішінде өз таңдауың Мархаба Сәбиге түсті, иә? Неліктен оны таңдадың? Несімен айтсаған? Мархаба Сәби әлем қазіргі бағытқа келеді, да? Заманауи бағыттар айтады, иә. Толқын Забирова ол опера бағытында ән айтады, ал Мархаба апай, Мархаба Сәби осы менің бағытыма да келеді, ол эстрада бағытында да келеді, сол үшін және де өзімнің жүрегім Мархаба апай таңдаған соң Мархаба Сәбиге бардым. Мархаба апай деп айта беруіңе де болатын шығар, бұйырса апайың болады, бірге жұмыс жасайсыздар деген ойдамыз. Негізі өзінің де осы бір дәстүрлі әнге деген қызығушылығым бар. Негізі өзінің орындауында осы сүгірдің термесін естіп, бір делебен қозды десек те болады. Ал Лаура ханым, өзіңізден сұрайық, жалпы осы дәстүрлі әнге қанша жастан бастап қабылдайсыздар және қанша жасқа дейін білім бересіздер? Дәстүрлі әнге 7 жастан бастап келеді негізінде, кішкентай кезінен қолдары қатаймай әлі 7-8 жастан бастап қабылданады. Сосын өнер мектебінде 7 жыл тәлім алып, қолдарына арналды дипломдарын алып 7 жыл оқиды оқушылар. 7 жастан бастап ала береді.
Жас ерекшелігі 7 жастан басталады, иә? Бибінұр, болашақ арманың қандай? Болашақ арманым осы біздің қазақтың дәстүрлі әндерін барлық әлемге таныту. Енді шарнамызға келіп сұхбат бергендеріңіз үшін арнай алғысымызды білдіреміз. Сіздерге алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Бибінұр, алдағы уақытта тек шығармашылықтың шыңынан көрейік.